Мемлекеттік қызметтер орайларының тек арғы вазипалары бюрократия һәм коррупцияның алдын алу, халқымыздың мемлекеттік ұйымларға болған сенімін бекемлеу болып табылады. Нәтижеде мемлекеттік қызметтер орайлары халықтың әһмиетлі һәм керекті болған мемлекеттік қызметтерін алу мүмкін болған орынға айланды. Пікірімізді Шоманай районы мысалында давам еттіреміз. Санларга назар аударатын болса, Карабастан Республикасының қала һәм районларының барлық орларында мемлекеттік қызметтер орайлары жұмыс алып барып, халыққа 200-ге шамалас қызметтерді артықша қиыншылықсыз, ең ахметлісі жасау орнына қарамастан, экстерриториал принципі тікарында алу мүмкіншілігіне ие болды. Әсіресе халыққа және де сапалы қызмет көрсету олардың алсын жақын ету мақсатында мобиль яғни көшпелі мемлекеттік қызметтер көрсету жолға қойылды. Ең алыс аймақтарға арнаулы техникалар менен тәмінленген транспортларда барып зарур болған қажеттілер бойынша мемлекеттік қызметтерді көрсетеді. Шоманай районы әділдік бөлімі мемлекеттік қызметтер орайы тарапынан 2022 жылдың өзінде физикалық һәм юридикалық шахсларға 22568 мемлекеттік қызметтер көрсетілген болып, бұл көрсеткіш халық санының 40%-ын құрайды. Ал интернет тармағы арқылы, яғни онлайн тәрізде пайдаланушылар саны болса, 2435-ке жетті. Бұл орайға келместен үйде отырып, пайдаланушылар саны асып отырғандығынан дерек береді. Өткен 2022 жыл дауамында 125 юридикалық һәм 110 жеке жәмі 238 іспеменмен субъектілер мәмілет тізіміне өткерілді. Есабат дауамында жәмі 96 іспеменмен субъектілер, яғни 88 юридикалық шахстар һәм 8 жеке тәртіптегі іспеменмен қайта тізіміне өткерілді. Сондай-ақ район орайынан алыс аймақларға шығу арқылы қоралардың уақытларын тежеу һәм де олардың ұзағын жақын қылу, соның менен бірге мүмкіндік шектелген қораларға қолайлылықтар жарату мақсатында орай қызметкерлері тарапынан орындарға барған халда тұрақты түрде көшпелі қызметтер әмілге асырылып келінбекте. Бұлардың нәтижесінде өткен 2022 жыл дауамында 2767 мемлекеттік қызметтер, сонан 39 іспеменмен субъектілер көшпелі тізіміне өткерілді. Шынкеулден тез сапалы һәм қолайлы қызмет көрсету бұл тарифлердің орылардағы мемлекеттік қызметтер орайларына берсек болады. Енді олардың қасына көркем, ықшам һәм қолайлы деген түсініктерді де қосамыз. Себебі әрбір аймақ осындай шарайатларға ие жаңа ымараттарда халыққа сапалы мемлекеттік қызметтер көрсетіп келмекте. Бұлардың барлығынан көзделген мақсат халықтың өз тұрмысына наразы болып жасауына ерсу.